Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қалдарыңыз қалай? Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Бүгін сіздермен өтетін сабағымыздың тақырыбы бейбітшілік ұранымыз, туған жер, тұғырымыз деп аталады. Бүгінгі сабақта белгілі бір тақырып аясында тілдегі көркемдегіш құралдарды орынды пайдалану, көркемдеу, айшықтау, дәлелдеу сөздерді сұрыптай білу. Оқушылар, сабағымызға бір қадам жасау мақсатында ұсынылған өлең жолдарын сәйкестендіріп көрейік. Еділ бол да жайық бол, ешкімменен ұрыспа, жолдасыңа жау тисе, жаныңды аяп тұрыспа. Атаның ұлы ерлерге, малыңды бер де басың қос, басыңды қос та бек сыйлас, күндердің күні болғанда басың жауда қалар ма? Білектің күшінде кеткеніңді, білектің күшімен қайтардым. Найзаның ұшында кеткеніңді тілдің ұшымен қайтардым. Алтын ұяң отан қымбат, құт берекең атаң қымбат, аймалайтын анаң қымбат, мейірімді апаң қымбат. Біз 300 керіспейік, келісейік. Егер керісе қойсақ, бізге хандық түгіл, ондық та жоқ. Оқушылар, берілген жыраулар мен билердің сөзін дұрысын сәйкестендіріп көрейік. Өзіңді тексеріп көр. Оқушылар, мәтінді менімен бірге мұқият оқи отырып, негізгі ойды анықтаңдар. Берілген мәліметтерді өздерің білетін деректермен толықтыра отырсаңыздар болады. Днепрде Мишаға оқ тиді, деді оң жағымда жатқан штаб бастығы Крикуненко қынжыла үн қатып. Артыма жалт қарасам, Миша жер бауырлап еңбектеп келе жатыр екен. Сүйретіліп қасыма келіп, оң жақ бүйіріме басын сүйеді де, мені көріп қойды. Жараланып қалдым, командир жолдас. Тапсырмаңыз орындалды, деді. Оның жарасын таңып, жәрдем беруге ешкімнің де мұршасы келген жоқ. Жараланған жауынгердің қолынан пулеметін жұлып алып, жаудың шоғырланған оң жақ қанатына қарай оқ жаудыра бастадым. Күн еңкейіп барады. Есіл дертім көз байланғанша, бірер жігіт болса да, тірі қалса игі еді деймін. Жау оғы бас көтерер емес. Қас қарая пулемет оғы таусылып, тапаншам ғана қалды. Жау тағы атысты. Атуды бұрынғыдан да бетер үдете түсті. Сол сәтте оқыс жөтелген әлдекімнің даусы ойымды бұзып жіберген еді. Қарасам, бергі өзім жатқан жиекті жағалай жоғары қарай бір қайықшы есіп келе жатыр екен. Өзі түрегеп тұрған, бойы қолындағы ұзын сырығы мен жағалауды әлсін тіреп, қайығын жайлап қана жылжытып қояды. Міне, өзі менімен тіпті қатарласып та қалды. Сақалы бел уарына түскен шал екен. Не де болса, осы шалмен тілдесіп қалайын деген ойға бекідім де. Ата, бері келіңіз, дедім. Жағаға үңіле түсіп. Сол жерде ол маған жалт қарады да сәл кідіріп барып. Қайығының тұмсығын жағаға тіреді. Сөйтіп жағаға қарғып түсіп, қайықтың тұмсығындағы шынжыр бауын талдың ботағына орай салды да жаныма келді. Сәлеметсіз бе, ата, дедім, орнымнан сүйретіліп әрең тұрып. Амансың ба, балам? Немене, жараланып қалғансың ба? Деп сұрады ол. Алақаныммен көзін көлегейлеп қарап. Жоқ, жаралы емеспін, дедім, сыр білдірмеймін деген оймен. Жаралысың ғой деймін, балам. Жасырмай шыныңды айтшы, мен де совет адамымын. Екі бірдей балам, Қызыл армия қатарында командир. Қазір олардың өлі тірі екенін де білмеймін. Оқушылар, оқылы мәтінінің көркем әдебиет стилінде жазылғанын анықтап көруді ұсынамын. Мәтіннің мақсаты, стильдік сипаты, тілдік амал тәсілдері.
Оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.